демек ә, ақ топлан кітабының шексіз дәури онли кәсірлар яғни периодлар деген темасынан бастаймыз бірінші сабы мына нөл бүтін периодта екі деген санымыз төмендегі варианттардың қайсы біріне тең деп қойып біздер бұны аппайы бөлшекке айналдырайық периодтың бір қағидасы бар еді тапсырманың ішінде қанша цифр болса бөлшектің бөліміне сонша тоғыз жазылады қазір мына тапсырманың ішінде бір цифр бар ма бөлшектің бөліміне бір тоғыз жазамыз ал екіні болса үстіне жазып қоя береміз Демек, бұл есабымыздың жуабы шықты. Енді вариантлардан үзілейміз. Вариантларымызда жуабымыз б варианты болып есапланатын екен. Ө, не себеп деген кезімізде б вариантымызда 4 бөлінген 18 деп қойтты. Жуабымызды жасыран қарап қойтты. Бұны қысқартып жіберген кезімізде асты үсті 2 бөлінген ол 2 бөлсен 2, астын 2 бөлсен 9. 9 2 деген жуабымыз ә, келеді ғын екен. Соның өнемізде б варианты мір екіншісабды тап соған ұқсас нөл бүін периодта бес деп қойыпты біздер тапсырманың ішінде бір цифр болған үшін бөлшектің бөліміне бір тоғыз жазамыз үстіне бестің өзін жазып қоямыз бұл варианттағ қайсы вариантқа тең деп қойыпты ғой ұнда жуамыз б варианты болады себебі б вариантты қысқартып жіберген уақытымызда астын үстін екіге қысқартып жіберетін болсақ үсті бес асты беті тоғыз болып мына жамызы беретұғын екен демек екіге б вариантымыз номірі үшінші сабымыз номірі бірінші есапқа ұқсас номірі төртті сізлерменен біргелікте көреміз бес периодта сегіз деп қойды ал үтірдің алдында енді бес болса қалай болады десе бесіміз ә, бөлшектің алдында тұра береді тапсырманың ішінде бір цифр болса бөлшектің бөліміне бір тоғыз жазылады бөліміне сегіздің өзі енді бұл варианттағы жпардың қайсы біріне тең деп қойыпты Ә, біздеде жауабымыз да варианты болып есалынатұғын екен бесінші есабымызта бесінші есабымызда мынандай көріністегі кесе қалай істейміз бірінші үтірдің алтында санымыз бөлшектің алтында тұра береді енді периодтың қағидасы бойынша қаусырманың ішінде қанша цифр болса бөлшектің бөліміне сонша тоғыз келеді демек қасырманың ішінде бір цифр бар бір тоғыз жазылады кейінгі қағидасы үтір менен қаусырманың арасында қанша цифр болса сонша нөл жазылады қазір үтір менен қаусырманың арасында да бір цифр бар екен демек мына жаққа бір нөл жазылды енді не қыламыз десе үтірден кейінгі саллардың бәрін яғни қырық емес па үтірден кейінгі саллардың бәрі қырық үш үтірден кейінгі саллардың бәрін үтір менен қаусырманың арасындағы саннан алып дейді яғни төрттен алып тастаймыз қайтадан айтамын түрден кейінгі санлардың бәрін үтір менен қаусырмаң арасында саннан алып таста деп қойды демек үшіміз тұра береді біздеде қырық үштен төрт алынса отыз тоғыз асты беті тоқсан бұл екеуі қысқарады асты үсті үшке бөлінеді үстін үшке бөлсең он үш астын үшке бөлсең отыз де бұндай делінген вариантымыз е вариантымыз екен алтыншы есабымызта бұлда тап жаңа есап ұқсайды үтірдің алдында сан тұра береді Қаусырман ішінде бір цифр бар бір тоғыз жазамыз үтір менен қаусырманың арасында бір цифр бар бір нөл жазамыз үтірден кейінгі сандардың бәрі 73. үш алып тастаймыз қаусырман арасында қаусырманң арасындағы санды үш тұра береді астында 90 үстінде 73-тен 7 алынған кезде 66 деген жауабымыз қалады. Енді қысқарады. Асты үсті 3-ке, үстін 3-ке бөлсең 22, астын 3-ке бөлсең 30. Бұл және 2-ге қысқарады, 3 тұра береді. Үстін 2-ке бөлсең 11, астын 2-ке бөлсең 15. Бізде де бұндай делінген вариантымыз С варианты болып есапланады. 7-ші сабақта үтірдің алдында ақсам тұра береді қаусырманың ішінде бір цифр бар бір тоғыз үстіне бестің өзін жазып қоя береміз үтірмен қаусырманың арасында сан жоқ болған үшін алып отырмадық бұл тайын жауап бұндай делінген вариантымыз біздеде д варианты болып есаптанады демек сегізінші ә, сабмызда екі ә, период салаларды бір біріне қосың деп қойыпты қалай қосамыз десе бірінші апай бөлшектерге айналдырып аламыз қаусырманың ішінде бір цифр бар бөліміне бір тоғыз беріледі үстіне сегіздің өзі қосылған қаусырманың ішінде бір цифр бар демек бөліміне бір тоғыз беріледі үсті бетіне жетінің өзі ұлма бөлім беретін болсақ тоғыздан мынаның басына бірден мынаның басына да бірден сегіз қосылған жеті үсті беті алымы он беске тең бөлімі тоғыздың өзі енді бұл екеуі қысқарады үшке үстін үшке бөлсең бес астын үшке бөлсең үш қалады мына дұрыс бөлшекті дұрыс бөлшекке айналдырып қоятын болсақ бір бүтін үштен екі деген жауабымыз қалатұғын екен де бұндай делінген вариантымыз б варианты болып есапланады. 9 тоғызыншы есабымызта төмендегі салардың қайсы біріне тең деп бағанағы есабмызға ұқсас Түрдің алдында сан жоқ болатын болса нөлге тең болса бөлшектің алды бетіне ол жазылмайды қаусырманың ішінде бір, бір цифр бар бір тоғыз үтір менен арасында бір цифр бар бір нөль беріледі и үтірден кейінгі санның бәрінен елу алтыдан алып тастау керек үтір менн қаусырманң арасындағы санды яғни бесті тең тоқсан жазыла береді елу алтыдан бес алынса елу бір қалады асты үсті нешеге бөлінеді десе үшке бөлінеді үстін үшке бөлсең он жеті астын үшке бөлсең отыз де бұндай вариантымыз с вариантта берілген жауапты бағана көріністі жасырып қойыпты 34 төрт или еке, алпыс еке еке бұл екеуін екіге қысқартып жіберетін болсақ үстіне екіге бөлетін болсақ он жеті астын екіге бөлетін болсақ отыз болып мына жабымызды беретұғын екен жауабымыз с варианты оныншы сабымызта бөлшекке айналдыратын болсақ бөлімі 9, алымы бес қосылған мынау тоғыз үсті беті бір ұлма бөлім беретін болсақ тоғыздан әрқайсысының басына бірден бес қосылған üstü beti 6, asty beti 3 болады. Я 9 болады. Astyn üstin 3-ке қысқартып жіберетін болсақ, 2 asty beti 3 болады. Ол екен. Бізде де бұндай вариантımız, A варианты болып есеп